Құрметті қазақстандықтар, сіздерді Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Ұлыстың ұлы күні сіздерге Алматы қаласының әкімдігінің және мәдениет басқармасының қолдауымен Алатау дәстүрлі өнер театрының арнайы әзірлеген сауықтық танымдық бағдарламалар топтамасын онлайн қалыбында ұсынамыз. Сонымен 20 наурыз Қыдырбектің қызықты күні немесе Алматы наурызымен танысу танымдық тележоба. 21 наурыз айтыс түрлері сауықтық қойылымы. 22 наурыз сағат 14:00-де Қош келдің Наурыз атты дәстүрлі музыкалық концерт. Барлық жобалар Instagram, YouTube әлеуметтік желілерінде онлайн қалыбында ұсынылады. Елімізге ескертпей келген пандемия еңсемізді түсірмесін ағайын. Қашықта отырсақ та қазақ өнері мен дәстүрін қошеметтеп қолдайық. Көрсетілім жүргізетін желілер сілтемесі төменде.